Қытайда әуе метросы ашылды. Ол елдегі Чунцин қаласының оңтүстік шығысындағы Фулин ауданында орналасқан. Мейтсін, Уайн, Әуін аспалы арқаны өзенді кесіп өтіп, тауға жоғарылап, кейін қайта төмен түседі. Мұнда келген туристер ерекше көлік түріне мініп қана қоймай, аумақтағы көрікті жерлерді көктен тамашалай алады. Жергілікті тұрғындар да бұл метроны жүріп тұруға жиі пайдаланады. Айналма жолдың ұзындығы 10 шақырымға созылған. 7 негізгі арқа мен 2 тармағын қосқанда, халыққа барлығы 9 жол торабы пайдалануға берілген. Жобаны іске асыру үшін 200 миллион юань жұмсалған. Ол шамамен алғанда 28 миллион доллар. Бұған дейін ауыл тұрғындарына өзенді кешіп өтіп, таудан төмен түсуі үшін 7 сағат уақыт кеткен. Енді ел ішінде әуе метросы аталып кеткен аспалы арқан бұл уақытты 2 есеге азайтқан.